Және міне осылайша Премьер Лигаға жолдама аласап, үздіктер қатарынан қазір қауіпті жағдай. Міне алматылықтар тағы бір мүмкіндікті, тағы да Лачный өткір шабуыл өтінде болған, бірақ оған бұл жолы әрине доп дұрыс жетпеді дегенмен. Временем в штрафную Александр Кислицын будет подавать в штрафную. Нурмухаметов на выходе сыграл, выбил мяч. Шабулар жалғасуда және қазір Сисейге қарай және гол. Міне алматылықтар ақыр өз дегендеріне жетті және бірінші голдың авторы Жанко Маркевич. Қорғаныс шебінің ойыншысы осылайша мінекей Нурмухаметов қорғаған қақпаның кілтін тапты. Қайрат командасы есепте алға шықты. Вторая волна кайратовской атаки завершилась взятием ворот Тараза. Гол забил Жарко Маркович. Причем не головой. 205 сантиметров рост этого защитника. Он самый высокий в казахстанской премьер-лиге. А расторопнее всех на земле оказался шестой номер алматинцев. И счет у нас 1-0. Я был жерде Тараз ойыншылары, атап айтсақ, Виталий Евстигнеев пен Йован Голич көмектескендігін айта кету тиіспіз. 2-1 Тараз ойыншылары. Но смещается на угол. Ищет возможности отдать передачу. Нет, сам движется. Прострел все-таки совершил. И счет стал 2-0. Отличный проход. Сесея замкнул его Йосип Кнежевич. Я Сесей, мінекі. Сесейдің көрдіңіздер шеберлігін. Бір ойыншы алдап өтіп, тамаша пас. Өте ақылды шешім қабылдады. Және өзі соқпаса да, әріптесі Йосип Кнежевичтің гол соғуына мүмкіндік жасап берді. Міне, тағы да қайталап көрейік. Қалай алдап өтті әріптесін. Иә. Рой Рок, Сергей Скорох сияқты жігіттер. Сергей Скорохты қазір сан соқтырған екен. Есеп 2-0. Бірінші таймның аяқталуына аз ғана уақыт қалды. Бұл екі сәтте де Тараз қорғаушыларының өрескел қателігі себеп болды голдың соғылуына. Алматылықтардың шабуылы оң қанатпен айбалаңды жақындады және Сисейге пас. Сисей міне тағы да бұл жерде Мамаду қандай қазір өте қауіпті және болмайтын жерде мінекі гол жіберді алматылықтар. Және қазір 2-1 Тараз ойыншысы Хомичтің қолынан доп тартып алды. Алексей Щеткин ақыры шабуылшы екендігі есіне түскен болар, гол соқты. Есеп айырмасы қысқарды. Қайталап көрелік. Бәрі де ойламаған жердің орын алды. Міне көрдіңіздер. Бір пас және екіншісі соққы болды. Убинг жаңа ғана Арно Пайперс алаңға шығарған ойыншы. Голландиялық маман ойыншы алмастыруда көрегендік танытқан екен. Сонымен есеп айырмасы қысқарды 2-1. Қайрат командасы енді бір ғана гол айырмасымен алда тұр. Алексей Щеткин. Әрі алматылықтар барынша уақыт созуға тырысуда және мінекі қарсы шабуыл ұйымдастыруға тамаша мүмкіндіктер бар ғой. Алыстан бағытталған соққы және гол. Міне керемет соққы. Ойынның нүктесі қойылды деген сөз. Александр Кислицын. 3-1 делает счет Александр Кислицын. Уже на исходе матча разочарованный Рамиль Нурмухаметов на газоне. А Кислицын сейчас мы в повторе еще увидим этот удар. Отлично, во-первых, вышел на ударную позицию. Ну и выстрел получился на загляденье. Нурмухаметов здесь не справился. Хотя вроде бы все. Видел голкипер Тараза. Я сомневаюсь, Андрей. Был же там некий форвард сорт допта, шабуши мес. Да. Форварды так и не отличаются пока в составе Кайрата. Но счет зато уже оптимистичный для хозяев поля.
Ya Nurmuhammed sausağının uşu gana tiygen eken. Bırak kaytar almadı. Sonumen bu kezdesunun tağdırı şişilip de bendi batıl aytalamız. Alexander Kislytsin oyunun nüktesine ademi koydu. Sonumen Kayrat tolkında 3 upayga kol jetkizdi. Jene Kayrat 6 oyundan kiyin 7 upayga iye boldı. 1 saatı jogarladı. 9-cı orunga taban tiredi. Taraz komandası burungusunça 11-cı orunda kala beredi. Ütkene Semey'nin Spartak komandası yenisinde tek kana bir gana upayı var. Turnir kestesinin en son orunda tur. Hortun desep 3-1. Gol soğa almay jürgen Kayrat.